Ал Қазақстанда журналистерге шабуыл жасау фактілері бойынша 30-дан астам қылмыстық іс қозғалды. Бұл туралы Ішкі істер министрі Марат Ахметжанов мәлім етті. Журналистерге жасалған шабуыл фактілері бойынша 30-дан астам қылмыстық іс қозғалды. Сонымен қатар 22 адам ұсталды. Қазір оның 7-і қамауда. Қалғандарына жасын ескере отырып, қоғамнан оқшаулануға қатысты емес бұлтартпау шарасы таңдалды. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Аталған іске қатысты ақпарат беріледі. Сонымен қатар шабуыл жасау фактілері бойынша процедуралық тұлғалар да бар деп Марат Ахметжанов үкімет отырысынан кейін бақ өкілдерінің сауалына жауап берген. Тергеу процесіне жәбірленуші тарап толық қатыса алады, тіпті белгілі бір тергеу әрекеттерін жүргізу туралы өтініш жасай алады. Бұған дейін бірнеше редакторға шабуыл жасалып, өмірлеріне қауіп төнген еді. Ал 28 ақпанда журналистерге арандатушылық шабуылдардың үйлестірушісі ұсталғаны белгілі болған еді. Қылмыстық топ шабуылдарының басты мақсаты журналистерді қудалауды имитациялау арқылы Қазақстан Республикасы президентін және ол жүргізіп отырған демократиялық реформаларды дискредитациялау дейді құқық қорғау органдарының өкілдері. Шабуылдың ұйымдастырушысы және бастамашысы ретінде күдіктелінген Аркадий Клебанов та ұсталған.